әлеуметтік қажеттілік, білім қоғам құндылықтарының аса маңыздысы. Бұл ретте қоғам сұранысына сай, нарыққа қажетті білімді меңгеру бәрінен өзекті. Техникалық және кәсіптік білім беру саласын дамытуда дуальды оқыту технологияларын енгізу, маман даярлау сапасын жақсарта ала ма? Жалпы дуальды оқыту дегеніміз не? Өндіріс білім алушылары мен мемлекет мүдделерін біріктіруге бағытталған кәсіптік білім берудің түрлері туралы бүгінгі бағдарламамыздан білетін боласыздар. Бұл білім ток-шоуы сіздермен бірге Мейрамгүл Мәдәлі. Арма ардақты көрермен. Қош келдіңіздер студиямызға. Бүгін біз аталған тақырыпты талқылайтын боламыз. Алдымен студиямызға келіп отырған қонақтарымызбен танысып өтейік. Мен білімше, Астана қаласында орналасқан қоғамдық тамақтану және сервис колледжінің студенттері. Я біздің студиямызға келіп отырған танысып өтейік. Есіміңіз? Ысқақ. Ысқақ және? Аязбек. Аязбек. Қуаныштымын, Аязбек. Білімше, үшінші курс студент сіздер. Жаңа айтып өткен тақырыпқа байланысты дуальды оқыту жүйесі дегеніміз не? Жалпы көрерменге түсінікті болу үшін сіздерден сұрайықшы алдымен. Осы жүйе бойынша білім алып жатқан жастардан. Дуальды оқыту жүйесі дегеніміз бұл ең алдымен біздегі кәсіптік білімді жақсы меңгеру үшін өте керемет жоба деп ойлаймын. Өйткені біз кәсіптік тәжірибеде алған білімімізді болашақта өзімізге қолдана аламыз. Өйткені біз сабақта алған білімімізді теорияда бүкілін істеп көруімізге мүмкіндік болады кәсіп орында. Сосын бізде оқуымыздың 40% сабақты болса, ал 60% кәсіптік неде өндірісте тәжірибе болады. Тәжірибе алмасу міндеті, иә? Сол біз көп уақытымызды жұмыста өткіземіз болады тәжірибеде. Яғни дуалды оқыту жүйесі дегеніміз, біз көрермендеріміз үшін түсінікті болу үшін айта кетейік, бұл кәдімгі теориялық білім мен практикалық білімнің ұштасуы. 40% сіздер қазір өндіріс теория алып жүрсіздер, 60% өндірістесіздер. Өндіріс дегенде сонда сіздер кәдімгідей қоғамдық тамақтандыру орнына барып қызмет етесіздер ғой, иә? Аспаз болып қызмет етесіздер ме? Біз осында Елорда асханасында, Астана қаласында Елорда асханасы бар. Сол жерде біздің бүкіл группадағы сол барлық студенттер сол жерде қазір сол жерде практикадан өтіп, дерлік группаның жарты оқушы студенті сол жерде жұмыс жасайды қазір. Оқығаннан қарағанда көзбен көріп жұмыс істеген ол адам үшін өте ыңғайлы нәрсе. Біз сол жерде жүріп оқығанымызды бәрін сол жерде көрдік, сол жерде оқыған машиналардың атын бәрін сол жерде көріп, сол жерде танысып, жақсылап үйрендік. Көзбен көріп, қолмен ұстап жүрсіздер күнде. Сіздер сол үшінші тараптағы кәсіпорынға жұмысқа тұруға кепілдіктеріңіз бар ма? Кепілдік бар. Бізді қазірдің өзінде оқу бітпес алдын ұсыныстар айтып жатыр. Бізде қаласында деген жұмыс деген сияқты ұсыныстар айтып жатыр. Қазіргі алып отырған стипендиялың шәкіртақы менен алып отырған айлықтарыңыздың арасындағы айырмашылық қандай? Айырмашылығы бар. Өте үлкен ба жоқ әлде? Жоқ, үлкен емес, орташа деңгейде дейсіз болады. Қанша екенін айтпайсыздар? Өзімізге жетеді қазірше. Енді бұл кісілер студент қой қазір, сондықтан әзірше жететін көрінеді. Бірақ ертең, болашақта, бітіргеннен кейін сіздер осы сол айлыққа жұмыс істеуге дайынсыздар ма әлде? Енді оны алдағы нелер көрсетеді, өзіміздің не дейді тәжірибемізге байланысты болады бәрі. Құдай қаласа бір ресторанға кіреріміз. Болып жатса шетел асып жұмыс істеуге дайынбыз. Сіздерде қазіргі кезде практикалық дуалды оқыту негізінде практикалық база бір ғана база ма, жоқ әлде басқа базаларға да барып көріп жүрсіздер ме? Бізде енді осы өндірістік тәжірибе енді бізді әр жаққа қарап бөліп жатыр. Мысалы ресторан, асхана сияқты жерлерге өздерінің қалауы бойынша ұсынған не бойынша жібереді колледж. Колледж қай жерді ұсына, сол жерге барып өтесіздер тәжірибеде. Ернат мырза, өзіңізді сөзге тарта кетейік осы тұста. Жаңа жігіттер айтып отырған мәселеге қатысты, егер бұл жігіттердің ертең болашақта ол жерге барып қызмет еткісі келмесе, қандай да бір сондай талап шарттар қойылады ма? Міндетті түрде сол жерге барып қызмет ету керек. Енді бұл жаңа айтты ғой, үш жақты келісім болады, кейбір кезде төрт жақты келісім. Бұл жерде жаңағы тікелей атамекен ұлттық кәсіпкерлер палатасы, соның жергілікті жерде жергілікті ұлттық кәсіпкерлер палатасы бар, солармен бірігіп жасалады. Егер де енді жаңағы студентке де байланысты ғой, өзі сол жерде қалып жұмыс істеймін десе істеуіне болады. Бүгінгі күні осындай дуалдық жүйемен 31 мыңнан адам астам студенттер жаңа дуалдық жүйемен оқуда. Содан жаңа өзіміздің бауырымыз айтып өтті, Аязбек,
бұл кісілерге қосымша жаңаға ақы төленіп отыр. Бүгінгі күнде ақының көлемі біз республика бойынша жаңа талдау жасадық, 20 мыңнан 160 мыңға дейін жаңа зарплата алып отыр. Айлық алып отыр бүгінгі күні. Бұндай студенттер бар. Студенттің өз еркінде ма осы жүйе бойынша оқимын, немесе бұл жүйе бойынша оқымаймын деген? Ол жаңағы оқу орынға байланысты. Оқу орыны сол мамандық бойынша дуалдық оқытумен жұмыс істейтін болса, тікелей кәсіп орындармен бірігіп, онда жаңағы студенттерді міндетті түрде сол жерге тәжірибеден өтуге жібереді. Түсінікті. Кеңес дәуірінде өте кең қанат жайған оқытудың түрі. Ол тіпті әрбесін завод ФТУЗ деген болған, жоғары оқу орны және завод. Екеу бір тұтас болған. Онда әрбір кәсіпкер, жұмыс беруші, жұмыспен қамтамасыз етуші, ол өзінің жағдайын ойлап, сол өзінің заводының, өзінің жаңа кәсіпорының қасынан оқытатын жоғары оқу орнына дейін ашқан. Орта оқу орын, жоғары оқу орын. Мына біздің Теміртауда ФТУЗ болған. Білесіздер оны. Сол сияқты былай кеңес одағы бойынша 20-дан астам нелер болған, осындай бірге аралас. Енді тіпті әрбесін соны патша дәуірінде ремесленный училище деген болған, соның біреуін біздің Алтынсарин ашқан уақытында Торғайда. Ол да тура сондай принциппен бүгінгі айтып атқан. Біздің делегацияны осыдан 7 жыл бұрын сіздер барып Германиядан үйреніп келіңдер деп делегация жібергенде олар күлген, біз сендерден алғамыз осыны, 50-ші жылдар сендерден алғамыз бұның бәрін деп. Сондықтан да барлық жаңа дейді, өте жақсы естен шығып кеткен ескі деген бар. Сондықтан да бұрынғы өзіміздің тәжірибемізді мұтпауымыз керек, оны да қолданыз. Бізде нигилизм деген бар. Ол өткеннің бәрін жоққа шығарып жіберетін. Асабақтастық қайда? Жалғастық қайда, ұрпақ жалғасы қайда, рухани жалғас қайда деген сияқты. Қазір бір рухани жаңғыру деген кезде біз барлық болған өте оң дүниелерді қайтадан еске алып, соны бүгін қолдануға ұмтылыс жасауға тиістіміз. Енді осы жерде тағы бірақ қосатыным бар. Біз мынау мемлекеттік қайраткерлердің кеңес дәуіріндегі естеліктерін қарап отырсаңыз, бірінші алған жалақысы оқып жүрген жерінен алады. Тәжірибе өткен кезде. Мысалы, мен өзім үш тәжірибеден өттік. Әуелі оқу тәжірибесі деген болды, оқу методикалық тәжірибе, әдістемелік. Және өндірістік. Өндірістік, мысалы, мен подоконсервный комбинат деген болған Алматыда, сонда өткем. Сонда менің жаңағы тәжірибе практикамды басқарған адам университеттен келісім шартпен ақша алып отырды. Сонда, егер мұндай практиканы біз қайтадан жандандыратын болсақ, онда кәсіпорындағы қызметкерлер, кәсіпорындағы мамандар өздері тәнті болады, ынталы болады. Келіңдер, жіберіңдер бізге студенттер, мені үйретейін деген сияқты. Өкінішке орай, біз қазіргі кезде мына дуалды оқыту деңгейінде мүмкін мына келіп отырған мұғалімдердің өзі айтар, бірақ біздің көріп отырғанымыз кәсіпорындардың онша қызықпай отырғандығы. Кәсіпорындар шын мәнінде қазіргі кезде дуалды оқыту деңгейіне былайынша айтқанда тек қана формалды түрде ғана барып отыр деп ойлаймыз біз. Сарапшылар. Яғни қағаз жүзінде. Өйткені мына қазіргі кезде осы айтып отырған мәселе шынында бар. Сондықтан біз мынау техникалық және кәсіптік білім саласында жан басына шаққанда қаржыландыру жүйесін енгізіп жатырмыз. Соған мынау кәсіпорындарға дуалдық жүйемен жұмыс істейтін колледждерге солардан баратын студенттерге тәлімгерлер бекітіледі ғой, соларға біз арнайы қаражат қарастырып отырмыз. Ол 40 мыңнан 80 мыңға дейін. Яғни өндіріс орындағы тәлімгерді айтып жатсыз. Өндіріс орындағы тәлімгерге төленетін болады. Және де бұрынғы кезде біздің жаңағы өндіріс орындарына барған кезде жаңа практикадан өтетін, тәжірибеден өткен кезге кететін шығындар оларға қарастырылмайтын қаражат. Біз онда қарастырып отырмыз.
Яғни бұл колледжден арнайы жаңағы өндіріс орнына аударылатын қаражат. Өндіріс орындарына жаңағы келісім шарт арқылы аударылатын енді болады келешекте. Тағы бір қауіп туындайды менің ойымша. Өйткені шын мәнінде осы алған тәлімгердің ақшасы менен және де мына төлеп жатқан балаға төлеп жатқан ақы өзін өзі ақтауы үшін ол бала кепілді түрде осы кәсіпорынға жұмысқа тұру керек. Ал кәсіпорын оған ынталы ма, ол баланы сол жерде нүктелі түрде жұмысқа қалдыруға. Колледж директорының орынбасарын әңгімеге тартқым келеді осы тұста. Жаңағы білім министрлігінің өкілі айтып кеткендей, шынында да дуалды оқытуды ұйымдастыру жағынан бірнеше жылдар бойы жұмыстар атқарылып жатыр. Атап айтатын болсақ, мысалы Атамекен ұлттық палатасы менен білім министрлігінің екеуінің бірлесіп шешкен көп мәселесі бар бұл жерде. Шынында да студентті тәжірибеден өткізу үшін ең бірінші біз кәсіпорындағы жұмыс берушілердің бетін бері қарату керек болды. Ол үшін не керек? Ол үшін жаңағы кісілер айтып, қонақтар айтып отқандай, шынында да оларға қандай қызығушылық бар? Кәсіпорын өзінің өндірісімен айналса ма, жоқ әлде студентті оқыта ма деген мәселе туындайды. Осыған келген кезде жаңағы кәсіпорындарда тәлімгерлерді бекіту, оларға кішкене де болса көтермелеу жасау, азғантай жалақы төлесе де, одан кейін студентке жалақы төлеу деген мәселенің екі жағы бар. Біріншіден қазір ашылған көптеген кәсіпорындар шетелдерден әкелген жаңа технологиясы, өте қымбат жабдықтары бар. Оларға әлі білім алмаған, біліктілігі аз студентті қоя ала ма? Сондықтан осы жерде студенттерді тәжірибеден өткен кезде жасалатын жұмыстардың тізбесі жасалу керек. Мынау жұмысты студент атқара алады, мына жұмысты көмекші ретінде атқара алады, мына жұмысты өз атқара алады деген сияқты. Сосын осы Атамекен кәсіпкерлер палатасының, ұлттық палатаның осыған қатысуына байланысты ол кісілер Астана қаласының өзінде осы соңғы жылдары бірнеше колледждерді шетелдік жобаларға қатыстырып жатыр. Мысалы біздің колледжді сол палатаның ұсынуыменен біз Ұлыбританияменен бірлескен жобаға қатысып сол жаққа барып көріп келдік. Шындығында жаңағы айтып отқан Жангелді мырзаның айтып отқан мәселесі шетелдердегі барлық жүйе қалыптасқан, дамыған, бірақ оның бәрі бізде болған жүйелер. Бұл екі жақты оқыту, жаңа оқу орны мен кәсіпорын. Кәсіпорынның бұл жерде ұтатыны, олар біріншіден өзіне керек маманды дайындауға қатысады. Мысалға, мына дамыған елдердің көпшілігінде оқу орындары мамандарды дайындауға тапсырысты өздері береді. Жұмыс берушілердің тарап, кәсіпорындар. Ал бізде қазір кім беріп отыр тапсырысты? Мемлекет беріп отыр. Оны мысалға білім министрлігі республикалық деңгейде грант бөліп отыр. Жергілікті атқарушы әкімдіктер облыстық жергілікті деңгейде грант бөледі. Оның барлығын мемлекеттің атынан бөлініп отыр. Негізі бюджеттен бөлініп отыр. Ал мына шетелдерде мысалға мен оңтүстік Кореяда болдым кезінде мына Ернат мырзалармен, Финляндия елінде болдық. Солардың осы жұмыстарын былай зерделеген кезімізде оларда кәсіпорын бөледі екен. Грантты. Мысалға 100 балаға белгілі бір оқу орнына кәсіпорын мысалға бір жан басына шаққандағы оқыту құны мысалы 300 мың болады, 500 мың болады, 10 мың доллар болады. Осыны оқу орнына тапсырыс ретінде береді. Маған 100 аспаз дайындап бересің. Оның ақшасын төлеп отырады жыл сайын. Оған келісім шартқа отырады да. Содан кейін олар процеске. Енді ол ақша төлегеннен кейін кәсіпорын ол өзі мүдделі болады. Маманның сапалы дайындалуына. Көрдіңіз ба? Процеске қатысу деген осы. Ал біздің жағдайымызда қазір дуалды оқыту бұл элементтері ғана енгізіліп жатыр қазір. Елбасының жолдауы айтылды. Осы жолдауда мына кәсіптік техникалық білім жұмысшы мамандықтар тегін болу керек деді. Осы ретте біздің білім министрлігі алдыда техникалық және кәсіптік тегін жалпыға бірдей техникалық және кәсіптік білім деген жоба жасап шықты. Былтыр ол жоба бекітілді, қолданысқа енгізілді 2017 жылдан бастап. Осы жоба аясында осы дуалды оқыту жүйесі осы жобаның айналасында қарастырылып кеткен. Бізде қазір сол жүргізіліп отырған. Ал былайынша алып қарағанда кәсіпорын көбінде енді ашығын айтайық, мүдделі емес. Қазір мүдделі емес. Иә. Жекелеген түрде. Мысалға Астанада мүдделі болу үшін қандай шарттар жүзеге асыру керек? Сервис мамандықтарына сұраныс жақсы ма? Сол мамандықтарға мысалы ресторандарда аспаздар жетіспейді, жақсы кулинарлар жетіспейді. Сол ретте жұмыс берушілер мүдделі де, ал жалпы кәсіпорындар, Қазақстанның барлық кәсіпорындары оқыту процесіне қатысуға мүдделі емес. Біріншіден, оны мүдде деген қайдан шығады ол? Бірінші, заң түрінде ол қабылдану керек. Ол міндеттелу керек. Мысалы шетелдерде оның барлығы нақтыланған. Кәсіпорынның рөлі қандай, жұмыс берушінің рөлі қандай, оқу орнының рөлі қандай, студенттің рөлі қандай, студенттің ар жағында тұрған ата-ананың рөлі қандай.
көрдіңіз ба? Олар осылай қарастырады осының бәрін. Ал бізде... Яғни бірінші алғы шарты ол заңға енгізу. Екінші. Заңға енгізу бірінші алғы шарты. Бізде қазір эксперимент түрінде жүргізіліп атыр. Мүмкін бұл келе-келе енгізіледі шар. Жалпы білім министрлігінің осы бағыттағы жұмыстары бүгінгі түнді дұрыс. Бағыттары дұрыс. Осымен келе жатқан жетілдіруді қажет етеді. Бірақ оны әлде де жетілдіру керек. Енді қарап бір білім министріне қарап отыруға болмайды. Оқу орны болғанда атсалысу керек, жұмыс беруші де атсалысу керек. Заңнамалық түрде біз дуалдық оқу жүйесін бекіттік. Жаңағы арнайы қағида бар. Дуалдық оқытудағы жан-жақты қатысатын мүдделі қатысатын тараптардың жаңағы қағидасын бекіттік осы заңнамалық түрде. Және де біз заң жүзінде қазір кезде біз практикаға тәжірибеден өтуге 60% беріп өтсақ, біз қазір кезде оны 80%-ға көтердік. Егер де дуалдық оқу жүйемен жұмыс істейтін оқу орындары болса, өздерінің практикасын 80%-ға дейін көтеруге мүмкіндіктері бар. Енді жаңа айтып отырмыз ғой, неге кәсіпорындар мүдделі емес деп. Кәсіпорындар мысалы кәсіпорындардың жаңағы біздің дуалдық оқуды инвестициялауы экономикалық жағына тиімді. Өйткені келешекте өзіне дайын маманды алып шығады. Сондықтан қазір кезде кәсіпорындарында көзқарасы өзгеріп жатыр. Екіншіден жаңа айттық біз мынау тәлімгерлер. Тәлімгерлерді кәсіпорында дайын тәлімгерлер де табыла қоймайды. Сондықтан биылғы жылы біз мынау Атамекен ұлттық палатасымен бірге 854 тәлімгерді қайта оқыттық. Оның ішінде педагогикалық жағынан да қайта бір қосымша жаңа қолдау таптық. Тәлімгерлер кәдімгі өндіріс орындарының қызметкерлері. Өйткені келешекте біз жаңа айттық қой, тәлімгерлерге қаражат төлейтін боламыз. Сондықтан олар да біздің талаптарға да сай болу керек. Осы тұрғыда бір сұраққа жауап беріңізші. Сіз мына білім және ғылым министрлігінің өкілі ретінде жаңағы Атамекен ассоциациясы сіздерге қосылып отыр. Ал енді осы әлеуетті пайдаланып, сіздер қазір статистика бар ма сіздерде? Қанша жұмысшы орны қажет? Және оны біз сіздер қалай жоспарлап отырсыздар дуалдық жүйеде енгізу ретінде? Жай ғана әйтеуір формалды түрде қажет осыншама деп былай ешқандай нақты түрде емес жоспарлап отырсыздар ма? Жоқ әлде шын мәнінде Атамекен ассоциациясының әлеуетін пайдаланып, сұрау арқылы, сауалнама арқылы нүктелі түрде жоспарлап отырсыздар ма? Әрине, биылғы жылы, былтырғы жылғы сұраныс бойынша, мысалы, жалпы жұмысшы мамандығына деген сұраныс 100 мыңнан аса жаңағы жұмысшы мамандықтар қажет. Соған байланысты біз өзіміздің жаңағы мемлекеттік тапсырысты қалыптастырдық. Биылғы жылы біз... Былайынша айтқанда біз сенімді бола аламыз, иә, сарапшылар? Сіздер сала бойынша шын мәнінде бұл кепілді түрде дайындап отырсыздар дегенде. Енді бұл жерде де жаңағы кәсіпорындарында жауапкершілік бар. Ол, біз оны ұлттық кәсіпкерлер палатасынан аламыз. Және де мына еңбек қорғау министрлігінен аламыз. Олар жаңағы кәсіпорындарына. Бұл жерде басты мәселе оқу орындары қаншалықты білім бере алады. Сол теория практикада қаншалықты жүзеге асалады. Мысалы сіз қараңыз, қазір мысалы біздің салада BIM технология деген жаңа шетелден келген біздің құрылыстың сапасын әлде қайда жақсартатын, құрылыс мерзімін қысқартатын қаншама технологиялар еніп жатыр. Енді мысалы олар қанша анау шетелден келіп мынау біздің оқу процесіне енгенше біршама уақыт өтеді. Оның осы уақыт аралығында мысалы біз үлгере бермейді да оны оқытып, сол секілді осы мақсатта біздің компания осы 2012 жылы бастаған корпоративтік университет 5 жылдан кейін күні кеше осы BI университет болып құрылды. Яғни біздің компаниядағы 7000 қызметкер осы компанияда біліктілігін алды. 20-ға жоқ серіктес компания өзіміздегі бірігіп жұмыс жасайтын. Соның барлық қызметкерлері жаңа тәсілдерге үйретілді. Ол дегеніңіз мысалы 20000-ға жуық адам. Енді осы компанияның ішінде қалыптасқан бай тәжірибені қайта оқыту мәселесін айтып отырсыз. Енді қазір мен келем. Осы бай қалыптасқан барлық тәжірибемізді енді қоғамдағы мынау енді керек қажетті білім алам деген азаматтарға сол өзіміз ұсынамыз осы тәжірибені. Ол бизнес процесте болсын, ол құрылыс саласында болсын. Енді мен жаңа жоба туралы айта кетейін. Біз негізі бұл тек Астана қаласында емес, бұл республика көлемінде осы мамандыққа ие бол деген әлеуметтік жобаны бастадық. Бұл жоба емес, әлеуметтік жоба. Сондықтан да бұл ешқандай жоғары оқу орны емес, бұл жаңағы орта мамандар, колледж бітірген студенттер, әсіресе біз соларды алдық. Өйткені біз жоғары оқу орындарымен жұмыс жасаймыз. Олар не істейді ол мама? Сіздердің жаңағы әлеуметтік жобаларыңыз бойынша жұмысқа орналаса ма сіздерге барып? Қандай көлемде айлық төлейсіздер? Нақтылап айтпайсыз ба сол жағын? Қазір олар оқып жатыр. Бүгін қанша студент оқып жатыр? Нақтылай кетейік.
бізге 150-ден астам өтініш келді республика көлемінде. Оның біз 10 студентті қабылдадық. Өйткені тек қана 10 студентті қабылдадық. Өйткені бұл жерде мынандай мәселе бар. Бізге көбі, мысалы, жоғары оқу орындарынан өтініш білдірді. Енді оларды біз жаңағы қарапайым құрылысшылы мамандығын оқыта алмаймыз ғой. Олар келісе бермейді істеуге. Енді мынау қазіргі біздің жобаның басты мақсаты да мына ауыл жастарына көңіл бөлу ғой. Мысалы, біз осы жерде ағаларымыз отыр ғой, қайық кезде де ауылдан бастады ғой, мысалы. Ауылдан жастарды қабылдадыңыздар, жақсы, сосын тегін оқытасыздар. Тегін оқытамыз, оның енді тұратын жері бар, барлығы компания есебінен. Өздерінің талаптарына бейімдеу ғой. Иә, бейімдеу. Сіздердің жандарыңызда, сіздің компанияның жанында дуалды оқыту жүйесі бойынша колледж бар ма? Дуалды оқыту жүйесі колледж жоқ, бізде жоғары оқу орындары. Еуразия ұлттық университеті негізінде. Бірақ сіздерге жұмысшы қолы өте қажет. Өте қажет, әрине қажет. Бірақ неге сіздер енді ассоциация арқылы осыны неге ынталандырып, неге сіздер мына білім және ғылым министрлігіне шықпайсыздар? Бізге осыншама тапсырым қажет деген нәрсе неге айтпайсыздар? Осынша маман қажет деген сияқты. Грант береді оларға. Республикалық қазір бөлініп отыр. Мен енді жаңа енді компания өкілдері отыр ғой. Біріншіден бізге қол қусырып, бізге маман керек деп отырмау керек. Біз әрқашанда ашық. Мына оқу орындарының өкілдері отыр ғой, директорлар. Әрқашанда ашықпыз. Қанша кадр керек? Бірігіп дайындайық десек ашықпыз. Екіншіден жаңа айтып отырсыздар, бізде жаңа технологиялар келіп отыр деп. Мысалы, жаңа ағамыз айтып өтті, кеңес дәуірінде қалыптасқан бұл дуалдық оқыту деп. Кеңес дәуірінде ең бірінші жаңағы кәсіпорынға жаңадан келген технологияны енгізбес бұрын сол технологияның оборудование жаңағы құрал жабдықтарын әкеп оқу орындарына орналастырады. Сол жерде оқытады, содан кейін барып кәсіпорынға орнатады. Енді сіз айтып отырсыз, өздеріңізге келген нелерді ең бірінші біздің оқу орындарына көмектесіңіздер. Бір оқу орындары ашық көмек жаңағы сіздерге қолдау көрсетеді, сіздерге қажетті мамандарды дайындайды. Және де енді біз әрқашанда жаңағы кәсіпорындарды мына бағдарламаларды бірігіп даярлауға шақырамыз. Бізде жаңағы кәсіпкер холдингі бар. Сол кісілер бізде оқу бағдарламаларын әзірлеумен айналысады. Олар әрқашанда жұмыс берушілерді бірігіп мына оқу бағдарламаларын жасаймыз. Сондықтан жаңа тікелей сіздердің қатысуларыңызға мүмкіндік бар. Сіздер өздеріңіз де талпыныс болу керек ол үшін. Оның үстіне мемлекет тарапынан егер тәлімгерлер қаржыландырылатын болса, шығындар өтелетін болса. Бұл кісілерге қажетті маманды біз мемлекеттен қаржы бөліп даярлап отырмыз. Бірінші. Және қосымша тағы қаржыландырайын деп отырсыздар. Бізде оқу өндірістік базасы құрылды, енді жаңа жұмысын бастайды. Енді кеше ғана құрылды ғой университетіміз. Енді мынау таза әрлеу дейді ғой жаңа жұмысшылары. Тас қалаушы, мысалы кез келген құрылысшы содан бастайды ғой. Құрылысты көріп өскен бала қашанда білет. Ертең ол егер жоба жетекшісі болған кезде құрылыстың қай сатыда болып жатқанын түсінеді. Мысалы мен компанияның 22 жылдық тарихында сондай қарапайым құрылысшыдан қазір үлкен мемлекеттік маңызы бар жобаларды басқарып отырған адамдарды айта аламын біздің компанияда. Сол секілді жаңағы оқу өндірістік базасын айтып отырмын. Енді мына жерде оқу орындарының өкілдері отыр ғой. Біз енді қазір мынау Астанадағы политехникалық колледж және де Ақмола оқу комбинаты секілді сосын Ресейдегі бірнеше осы оқу орындарымен жұмысымызды бастап кеттік бірлік. Егер оқу өндірістік базасы онда не үйретеді? Мынау біздің біріншіден кез келген серіктес компания болсын, бізге келетін жұмысшы болсын, біріншіден компанияның мәдениетін тың игеру керек. Қандай компания? Біз мысалы мердігер компаниямен жұмыс жасайтын болсақ, біз айтпаймыз ғой, біз жұмысты береміз, олар орындау керек. Жоқ, олар біздің жапондық система бар бізде қалыптасқан. Додзё, лин, сол мәдениетті игеру керек. Және сонда ғана біздің жұмыс сапалы болады. Осы жүйе бойынша оқып жүрген студенттердің арасында расында да бір нәтиже көрсетіп, расында да сол жерге жұмысқа орналасып, немесе орналасамын деп жүрген шамасы қаншалықты? 23 оқушы, студент қабылданды. Бір жыл 10 ай оқып, қазір олар 95% жұмыспен өздерінің мамандықтары бойынша жұмыспен жұмыс қамтылды. Жасады. Қай жерге барып жұмыс істеді? Сол өндіріс тәжірибесін өткен жерге барып па әлде басқа жерлерде? Жоқ, олар өздері басқа орындарды таңдап алды. Көбінесе өндіріс тәжірибесін өтетін орындарды сіздер қарастырдыңыздар ма? Жоқ, әлде олар сізге шықты ма кәсіпорындар? Жоқ, бұл жерде біз іздейміз. Кәсіпорындармен барып келісім шарт жасаймыз, иә. Бұл жақтан енді бір проблема деп айтуға болады. Оқу орны іздейді. Оқу орны іздейді. Иә, студентке жақсы жұмыс, бұл студент жақсы практика алсын деп
біз ол жұмыс орындарын біз іздейміз. Түсінікті. Сондықтан да 5% жұмыссыз қалып отыр, ал 95%-тің барлығы белгілі бір өздерінің жаңағы тәжірибе өткен жеріне бармай отыр, иә? Сондықтан ғой. Жоқ, тәжірибе өткен жерінде бір-екі студент қалды орындарына. Иә, бүкіл 23 баланы оларды ала алмайды ғой. Екі бала қалды, қалғандары. Сонда сіздер бір ғана базаға өткізіп тұрсыздар ғой барлық балалар, солай ма? Иә. Бүгінгі жұмыс берушілер, немесе кәсіпкерлер, міне 30 жыл болды біз нарыққа өте бастағанымызға, содан бері ерке тұтай. Ештеңеге мынадай не бар мәселе, әлеуметтік жауапкершілік бизнестің деген. Ол жаңа-жаңа, мінекей мына ініміз жақсы мәселе көтеріп отыр. А бұған дейін жауапкершілігі жоқ. Бүкіл еңбек кодекстерін алсаңыз, бәрі мынау кім үшін, жұмыс берушінің жағын. Әлі де еріктілерге ғана жауапкершілік бар. Әлі де ешқандай да. Ал өздерінен, өз тарапынан әлеуметтік жауапкершілік ең болмаса, өзіне өзі кадр дайындап алуға, оған да олар ұмтылмайды. Өйткені дайын кейінді бәрі өз ақшасына, көпшілігі өз ақшасына оқиды маман болып, ал содан кейін ол маңдайынан шертіп, кәсіпкер таңдағанын итеп тісей. Бұл әрине толық біздің көзқарасымызды әлеуметтік экономикалық жаңағы мәселе ретінде қарастырып, шын мәнісінде де заң қабылдау қажет. Қажет, рахмет. Қажет, рахмет. Техникалық және кәсіптік білім деген заң қабылдану керек. Мына дамыған елдердің барлығында осы заң жұмыс істейді. Ол заңмен енгізілмей, шегелемей, заңда әркімнің өзінің рөлі, орны айқындалады. Мысалы, көрші Өзбекстанның өзінде осы техникалық және кәсіптік білім деген заң бар. Біздің мемлекетке де осы заңды қабылдаудың уақыты жетті. Ол заң қабылданбаса, осы айтылған ән айтылған, осылай кете береміз. Yeah. Дұрыс айтасыз, себебі шын мәнінде білім және ғылым министрлігі үкіметтің бір ғана тарапы болып отыр. Олар тек қана дуалды деңгейдің жетілдіруді ғана біледі. Ал шын мәнінде олар міндеттей алмайды ассоциацияны. Ал атамекен ассоциациясы болса, олар нақты санап тұрып, қаншама бүкіл жұмысшы, ол идеология, былайынша айтқанда қауіпсіздік мәселесі, жұмысшы табын қалыптастыру мәселесі, президенттің аузынан шыққан мәселе. Сондықтан атамекен ассоциациясы ендігі жерде оған аса жауапкершілікпен қарау керек тағы. Шын мәнінде нүктелі түрде қаражат бөлуді қарастыру керек. Өйткені бостан босқа қаражатты шашатындай бізде қазір ондай заман емес. Шын мәнінде біз Жангелді ағамыз айтты ғой, әлеуметтік жауапкершілік деп. Бизнестің жауапкершілігі. Оны еркін түрде осы бизнестің әлеуметтік жауапкершілігі қалай келеді? Ол өзінің еркімен келмейді, ол арнайы заңмен келеді. Сол үшін де техникалық және кәсіптік білім деген осылай атап заң қабылдану керек. Білім туралы заң бар. Қазір бүгінгі таңда біздің техникалық және кәсіптік білім бұл тек білім туралы заңның айналасында ғана бөлігі ғана болып тұр. Бөлігі белгілі бір пункттерде ғана жазылады. Түпкілікті түбегейлі басыбайлы заң жоқ. Менің айтайын дегенім, осы заң қабылдану керек. Сол заңда өзі барлығы жазылады. Ата-ананың рөлі, оқушының рөлі, жұмыс берушінің рөлі, оқу орны және әркім өз жауапкершілігін сезіну керек. Заң жауапкершілікті қалай келтіреміз? Жауапкершілікті заң арқылы келтіреміз. Жақсы. Енді біріншіден мына дуалдық оқытудың жаңағы өзгерту туралы соған тоқтала кеткім отыр. Енді дуалдық оқыту деген бұл халықаралық термин, сондықтан барлық жерде қолданады. Атауына қатысты айтып отырсыз. Атауына қатысты айтып отырмын, өйткені дуал деген енді екі жақтап бірігіп оқыту деген сөзді білдіреді. Ол қалай алса да сол мағынаға келіп тіреледі. Екіншіден жаңағы айтып отқан мәселеге мысалы қосыламын. Бүгінгі күнде атамекен ұлттық кәсіпкерлер палатасы осы заңға бастама жасап, қазіргі кезде заң жобасын жасауда. Бұл жаңағы жалпы техникалық және кәсіптік білім заңы деп аталады. Ол жоба қазір дайындалуда. Сол жобаға осы аталған мәселелердің бәрі кіреді деп ойлаймын. Екіншіден мына жаңағы кәсіпорындардың мүддесін арттыруымыз керек. Өйткені олардың жауапкершілігін арттыруымыз керек. Не болмаса кәсіпорындарға қандай да бір шарт қоюымыз керек. Мысалы, 10 бала сізден тәжірибеден өтетін болса, соның 5-еуін жұмыспен қамтамасыз етуіміз деген сияқты жаңағыдай бір квота сияқты бекітуіміз керек. Ондай болмай, бізде жаңағы бұл жұмыс әрі қарай жүрмейді. Бұл негізгі міндеті жаңағы еңбек министрлігінің міндеті және де ұлттық кәсіпкерлер палатасының міндеті. Дуалды оқыту дегенде бізде әдетте жұмыс еңбек мамандықтарымен кеп тіреп қоя береміз да. Негізі дуалды оқыту деген менің ойымша уақыты жетті оның. Бұл барлық салаға керек. Журналистер дайындайтын оқу орындарына дуалды оқыту керек.
педагогика саласына мамандар дайындайтын салаға да керек. Өнер, мәдениет, денсаулық. Бұл қазір дуалды оқыту қоғамның барлық саласына мамандар дайындайтын оқу орындарына деңдеп енгізу керек. Қорықпау керек, жоғары оқу орнына да деңдеп енгізу керек. Дуал деген ол тәжірибе, ол шеберлік, ол дағды. Әлемдегі 192 елдің тек 16%-ында ғана экономикалық өсім ол нақты капиталдың арқасында қамтамасыз етіледі екен. Бізде сол межеге ұмтылып келе жатқан елдердің біріміз, ендеше білімді болайық ағайын, өйткені білімді мыңды жығады.